Осы. Жарыққа деген ынтызарлығың артқан сайын қараңғылық та қоюлана түседі. Өйткені күннің де көлеңкесі бар. Кейде мен жарқ етіп сен көрінер ме екенсің деп қап-қара терезелерге үңіле қараймын. Егер сен көрінбесең, басқаның бәрі бекер. Жүректен тыс, ойдан шығарылған бірдеңе. Жүрексіз дүние жат маған. Өйткені мен жүрексіз үн шығара алмаймын. Кейде күн нұрына бөленіп тұрғанда сенің жанымда екеніңді сезіп, жымиып күлетінім бар. Мен сені сәбидің күлкісінен, аяулы адамның көзінен, досымның көңілінен, арман әлемінен көремін. Мен сенің махаббат деп аталатыныңды да білемін. Сен болмасаң, дала гүлдеп, құстар сайрамас еді. Махаббат адам түгіл, періштелерді де бақытты ете алады дейді. Махаббат бізге беймәлім ғажайып әлемге есік ашады дейді. Мен саған сенемін.